Кайрадар эфирде жаңалыктар студияда Мөлдір Доспаева. Алда көретіндеріңіз. Ақмола облысындағы мал иелері төтенше жағдай жариялау керек деп дабыл қағып отыр. Жылқы неге арам өліп жатыр? Берекесі қашқан кен орны, майғайың алтын кен байыту фабрикасының жабылуына не себеп? Қазақстандық бітімгерлер Біріккен Ұлттар ұйымының миссиясына дайын, қарулы күштердің құрамы қайдаттанады. Мемлекет басшысы Өзбекстанның сыртқы істер министрі Бахтиёр Саидовты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев Шавкат Мирзиёевтің екі жақты байланыстарды тереңдету ісіне ереулі үлес қосып отырғанына тоқталды. Сондай-ақ көлік транзит саласындағы ынтымақтастықты нығайтудың мәні зор екенін атап өтті. Президент Қазақстанның Дарбаза Мақтарал темір жол желісін салуға кіріскенін мәлімдеді. Бұл жолды одан әрі Өзбекстан шекарасына жеткізу көзделіп отыр. Аталған темір жол байланысы екі ел арасындағы жүк тасымалының көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Кездесу барысында су шаруашылығы саласындағы ынтымақтастық және Орталық Азиядағы өңірлік қауіпсіздікті қамту жайы да талқыланды. Ақмола облысында жылқылар арам өліп жатыр. Мал ұстаған қауым жылқы жұтқа ұшырады. Жергілікті маңызы бар төтенше жағдай жариялау керек деп дабыл қағуда. Біржансал, Бурабай және Зеренді аудандарында жағдай күрделі. Ақкөл, Астрахан, Атбасар аудандарында да осы мәселе тұрғындарды алаңдатып отыр. Далада арам өліп жатқан жылқы көп. Қорадағы көтерем малдың да жағдайы қиын. Еліміздің тағы бірнеше өңірінде осындай қауіп бар, ал қыс арқамен шығыста әлі бір айға созылатын ескерсек жағдай алаңдатарлық. Қамқорекет қандай? Тақырыптар түсін беріп Дүйсенбай сабақтасын беріп кеш жарық. Ақмола облысынан басқа тағы қай өңірлерде жағдай қиын? Енді біз осы уақытқа дейін мәселе көтерген Қарағанды облысы бар, және оның сыртында жаңа өзіңіз атап өткен шығыс өңірі бар, сондай-ақ солтүстік Қазақстан өңірі бар, Ұлытау өңірінде де қауіп бар. Енді қам қарекет жасалып жатқан жоқ деп айтуға келмес, бірақ дегенмен де жағдайдың шынайы алаңдататыны анық. Мен сол турасында баяндап берсем. Жұт келіп, жылқы қырылып жатыр десек, қараспанды төндіргендей боламыз ба? Бірақ қамбар ата түлігінің төрт аяққа тұра алмай жүздеп жығылып жатқанын несіне жасырамыз? Ахуалдың асқынғаны сол. Керек болса жергілікті деңгейде төтенше жағдай жариялау керек деп өткен аптада депутаттар да мәселе көтерді. Әсілінде түйткілдің төркіні белгілі. Желтоқсандағы жөнсіз жауын шашыннан соң аяз түсіп, жер дүниенің барлығы тоң боп қатты. Жылқы тебіндей алмай жүр қазір. Ол аз десеңіз, ақтүтек боранмен сақылдаған сары аяз өз алдына. Әлгі Абайдың кәрі құртан қыс келіп әлек салды деген осы да. Қалыптасқан жағдайды жұтқа телейтін болсақ, мәселенің масштабы мынау. Ақмола, Павлодар, Қарағанды облыстарында тебіндегі жылқы малының өлу жайттары тіркеліп жатыр. Ал Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Қостанай, Ұлытау және Солтүстік Қазақстан облыстарындағы қысқы жайылымдардың жағдайы нашарлап кетті. Яғни, дер кезінде қамданыс болмаса, бұл өлкелерде де қамбар ата түліктері қырылуы мүмкін. Шығыстағы марқа көлдіктерді жаңа жыл кіре сала қар қыспаққа алып ақ тұр. Жергілікті көз көргендердің айтуларынша, мұндай қатты қыс 1966 жылдан бері болмапты. Сол кезде жұт келіп мал қырылған екен. Марқа көлдегі мал жайылымының дені тауда, қалыңдығы кісі бойындай қар түскен соң оны етекке түсіру оңайға соқпай отыр. Қазір ауыл әкіміне хабарластық, көп болып көмектегеннің арқасында мал азығының бір қабат қоры бар дейді. Бірақ аяққа аяз тұсау, техника қатып, қар тазалаудың өзі қиямет қайым екенін айтып отыр. Шығыс Қазақстан өңірін мал қырылу қаупінің сары деңгейі деп көрсетсек, арқадағы жағдай тіпті қиын. Бір ғана Ақмола облысында жыл басынан бері 175 жылқы арам қатқан. Көтерем болғаны қаншама? Мал иелерінің айтуларынша арық тұрғаттардың қоң жиып қатарға қосылуы екі талай. Сойып сатайын десе бағасы түкке тұрмайды. Ол аздай мал азығының құны да ақпанның ақ түтек боранынан кем түсіп тұрған жоқ. Мәселен, облыста нығыздалған 20 келілік шөптің бір данасы жазда 800 теңге тұрса, қазір 2000 теңге. Ал бір орам шөптің құны жазда 8000-нан болса, қазір 15-20 мыңның арасында. Бір қап бидай қазір 5000-ға жеткен, ал бір қап кебек дәл қазір 2300 теңгеден сатылып жатыр екен. Аттың жайынан ақ жағалы атқамінерлер қаншалықты хабардар? Ауыл шаруашылығы министрлігі әкімдіктер біледі деді. Ақмола облысының әкімдігі апта бойы ақпарат бердік, жағдай қазір бақылауда деп түсініктеме бермеді. Ал біздің қолымыз жеткені Степногор қаласының басшылығы ғана болды. Қажетті шаралар қабылдап жатырмыз. Қазіргі таңда жылқы тұрған жерге шөп жеткізіліп жатыр. Бұдан басқа вице-сервис арқылы арғатай жұмыстар атқарылып жатыр. Мына
әр түрлі ақпарат келіп тұрады. Осындай соншама мал кетті деп, оны бірақ белгілеу керек, нақтылау керек, кімнің малы базада бар ма, жоқ па дегендей. Жылқы иелерінің айтуларына қарағанда, жергілікті әкімдердің жаны ашиды, бірақ қолдан келер қайран жоқ. Бұл мәселенің шешімі тек үкіметте ғана деп отыр. Үлкен биелер, анау өзін сақтап қалу үшін Вестик самосохранен дейді, қолымдарына құтылат тастайды, өзі тірі қалу үшін. Сол енді бұл төл болмай шығар, мұнатыр мен жылқы деген ұстамай шығармыз. Өзі бәріміз ауылда тұрсақты, ойымыз мұнандай жағдаймен үкіметте көмек болмаса, бізге жылқы ұстап жағдай жоқ. Оны акимат та біз де ештеңе істей алмаймыз. Біз енді үкіметтен, мемлекеттен көмек сұраймыз. Жылқы ұстау үшін көмек керек. Асыл тұқым айғыр керек, оны бағатын жер керек, жылқышыларға жағдай жасау керек. Апта ортасында Аманат партиясының депутаттары үкіметке сауал жолдап, бірнеше мәселені көтергенін еске салып өтейін. Бірінші кезекте облыс және аудан көлемінде жедел штаб құру, шаруашылықтар мен малдың барлық түрлері бойынша шынайы мәліметтерді нақтылау, қажет жағдайда жергілікті аумақ бойынша төтенше жағдай жариялау, қолда бар мал азығын облыстық тұрақтандыру қорларына, қажет болған жағдайда азық-түлік корпорациясының жемшөп қорынан алуды ұйымдастыру, ірі шаруа қожалықтарынан мал азығын жеткізу, жылқыларды жақсы жайылымдарға, соның ішінде орман қорындағы жайылымдарға ауыстыруды ұйымдастыру. Қажет болған жағдайда мұз қатқан жайылымдарды механикалық өңдеу. Осы депутаттық сауалды жолдаған мәжілісмен Нұржан Әшімбетовтен 5 күн болды. Мәселе көтергендеріңізге енді жауап алдыңыздар ма? Ахвал қандай деп сұрадық бүгін. Бүгінгіні жауап жоқ, бірақ та Серік Жұманғалин премьер-министрдің орынбасары жиналыс өткізіп, өңірлермен селекторлық жиналыс. Сонда біз көтерген мәселені талап қойды, тапсырма берді жергілікті әкімшіліктерге. Біріншіден енді әрбір жерде жедел штаб ашу керек кезде осы чрезвычайная ситуация дейміз ғой. Соған жағдай жасау. Солтүстік Қазақстан облысы, орталық Қазақстан облыстарында әлі наурыздың аяғына дейін осындай қауіпті жағдай болуы мүмкін. Депутаттар оны бақылауда ұстаймыз. Біз де бұл мәселені бақылауда ұстамақпыз. Ауылдағы ағайынның аз кем нәпақа көріп отырған бір-екі малының тағдыры былайша айтқанда сол ауыл тұрғындарының ахуалынан хабар беретіні анық. Қамданыс қазірден болмаса салдары ауыр болуы мүмкін. Қазақ жұт жеті ағайынды демей ме? Ақырын берсін дейміз. Мөлдір, мендегі ақпарат осы. Эфир өзіңізде. Берік, рахмет. Тақырыпты саралаған әріптесім Берік Дүйсенбай болатын. Біз жалғастырамыз. Семейдегі аспалы көпірде пайда болған саңылауды арнайы мамандар тексереді. Ақаудың бары дәлелденсе, жобалық сметалық құжатқа енгізіледі. Әзірге көпірдегі жағдайды өз көзімен көрген қалалық жолаушылар көлігі бөлімінің мамандары деформациялық тегістегі саңылаудан өткелге және жолаушыларға еш қауіп төнбеді деп сендіріп отыр. Қазір көпір күнделікті бақылауда. Естеріңізге сала кетейік, 16 ақпанда шаһарда аяз 29 градусқа жеткенде көпірдің екі бөлігінде пайда болған жарықтың бейнежазбасы тараған еді. ТМД аумағындағы ең ірі аспалы көпірді жақында мамандар толық тексеруден өткізбек. Деформациялық тігістердің ашылуы бұл ауа райының күрт төмендеуіне байланысты болды. Бұндай саңылаулар қалыпты жағдай. Қазіргі уақытта мостқа ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ конструкциясына. Сондай-ақ Алматы қаласынан мамандар шақырылды. 20 ақпан күні толық тексеріс жүргізілетін болады аспалы көпірде. Өткен тәулікте Жетісу облысының Үшарал Достық автомагистралінде қар құрсауында қалған 10 адам құтқарылды. Жолда қалғандардың көбі ескертуді елемей, автомагистральдің төменгі жағындағы темір жол бойын жағалап өтетін. Ақтүтек боранда оларды іздеп табу қиын дейді мамандар. Ауа райының қолайсыздығына байланысты көрші елге қатынайтын жол бір аптадан бері жабық тұр. Салдарынан жүк көліктерінің ұзын сонар кезегі пайда болған. Осы қыста облыстық төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері қарлы боранда қалған 200-ге жуық азаматқа көмек көрсеткен. Олардың 60 шақтысы тауар тасымалдайтын шетел азаматы. Қазақ ағайындарға көп рахмет. Жергілікті халық тиісті мекеме қызметкерлері қиын жағдайда көмектесіп тұрады. 10 жыл бұрын жол нашар болатын. Қазір ұшақтың ұшып қону алаңындай.
Погода здесь очень такая аномальная. Аймақтың табиғаты қатал. Сол себепті жолға жылы киім, трос, күрек, майшам, дәрдермек алып шығу керек. Егер көлік өшіп қалса, бірден төтенше жағдай департаментіне хабарласуға жет. Мамандар келгенше майшаммен жылынуға болады. Қарлы боранда көліктен шығып, өз бетінше жол табуға тырысудың қажеті жоқ. Абай облысында 40-ға жуық ауылды су басу қаупі бар. Әсіресе Көкпекті ауданында биыл қар жылдағыдан мол түскен. Ал Ақсуат ауданының халқы тоңның қалыңдығына алаңдаулы. Жергілікті билік көктемгі тасқынға қарсы тұруға дайын ба? Өңірдегі тілшіміз Азамат Қасымның сюжетін көрейік. Абай облысындағы қар ең көп жауатын ауданның бірі Көкпекті. Биыл бұл өңірге ағылпа жылдағыдан бірнешесе қалың түскен. Осыған орай көктемгі тасқынға дайындық жұмысы қазірден басталып кетті. Тасқынға тосқын жасау үшін 7000 қап құм әзірленген, 10000 тоннаға жуық жанар жағармай сатып алыныпты. Ауданда 16 мотопомпа бар. Қар тазалайтын техника да жеткілікті. Аудан бойынша жердің қаттылығы 50 сантиметр болып тұр. Және де бүгінгі бәрі аудан бойынша дайындығымыз бар. Бәрі су құбырлардың бәрін күзгі айда жәнегі каналдарын бәрін тазыланған болатын, және де қардан алдында бір тазылатқамыз, енді осы бір жұманың аралығында тағы да тазылаймыз. Көкпекті мен іргелес Ақсуат ауданы да көктемгі тасқынға қамданып жатыр. Жақында осы өңірдегі екі ауыл мен бір қыстаққа су кірген еді. Еріген қар суы Қызылкесік, Ойшілік ауылдары мен Көккемер қыстауындағы 10-ға жуық аулаға жайылған болатын. Аудандық төтенше жағдай мамандарының айтуынша, аудандағы үш ауылды су басу қаупі бар. Ол Жәнтікей, Ойшілік және Көкжар ауылдары. Енді Ойшілік ауылында 2021 жылы арнайы қорғаныс бөгетін жасаған болатынбыз. Ол жерден қауіп жойылды деп саналады. Қалған елді мекендерде су тасқынына қарсы шаралар атқардық. Өзен арнасын тазаладық, қомдадық, көмкердік. Алайда қауіп сейілді деп қамсыз отыруға болмайды, дейді жергілікті тұрғындар. Өйткені биыл аймақта тоң жылдағыдан қалың. Тазаланып отыру керек, қамсыз болмау керек. Жолдар мына су келетін мына ауылдың өзінің ішінде ана құбырлар бар мысалы. Солардың басын ашып тазалап. Абай облысында 38 ауылды су басу қаупі бар. Бұл аумақта 10000-нан астам халық тұрады. 1200-ден астам адам, 360 техника мен 144 мотопомпа тасқын бола қалған жағдайда жұмыс істеуге дайын тұр. Алайда төтенше жағдайлар департаментінің мамандары алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, хабар, Абай облысы. Майғайың алтын кен байту фабрикасы 1 сәуірге дейін жұмысын тоқтатты. Бұған кен орнының түгесілген себеп болған. Жалпы Майғайыңдан береке қашқалы 1,5 ай болды. Қаңтардың 3-нен 4-іне қараған түні жер опырылып, құтқарушылар мінген автобус терең орға құлап кеткен еді. Екі құтқарушының денесі табылды, ал автобус жүргізушісі мен тағы бір құтқарушының денесі әлі іздестіріліп жатыр. Апаттан кейінгі тексеру көптеген кемшіліктердің бетін ашты. Кеніште өндірістік қауіпсіздік сақталмаған, кен қазылған жерлерге топырақ толтырылмаған. Соның салдарынан көптеген бос кеңістіктер пайда болған. Мұндай олқылықтар еліміздің басқа да шахталарында кездеседі. Майқайың алтын кен байыту фабрикасының тарихы тереңде жатыр. 1932 жылы құрылған кәсіпорын минералдық шикізат өндіріп, өңдеумен айналысады. Ал 1997 жылдың қарашасында шетелдік компанияның басқаруына берілді. Бүгінгі күні пайдалы қазбаларға бай өлкенің тұрғындарынан маза кеткен. Олар құтқарушылар мінген автобус сияқты, біз де бір күні жер астына құлап кетеміз бе деп қорқады. Солардың бірі Жамал Жұмабайқызы. Үйі кенішке тиіп тұр. Ана төрт жігіт шахтадан аварияға шығаны, қазір үрейде өмір сүріп жатырмыз. Астына түсіп кетеміз бе деп қорқып. Зіріп болғанда қатты үй қозғалады, қабырғалар түседі, қорамыз құлайын деп тұр. Алайда жергілікті әкімдік бұл үйлердің астында шахта жоқ, кеніштен қауіп төнбейді деп сендірді. Ал апаттан кейін жүргізілген тергеу нәтижесінде кәсіпорында еңбек қауіпсіздігінің өрескел бұзылғаны анықталды. Кеніштерде бос кеңістіктер жабылмаған. Қазір кәсіпорын аумағындағы барлық бос орындарға геосканерлеу жүргізіліп жатыр. Ғылыми зерттеулер басталды. Үйлер кенішке жақын ауыл тұрғындарының шағымынан кейін Баянауыл әкімдігі жер қыртысын зерделеп, сканерлеуге қаражат бөлу мәселесі қарастыруда. Енді осы үйлер бойынша үй департаментінің құзыретіне кірмейді. Департамент қауіпті өндірістік нысандарда өзінің қызметін атқарады. Жер асты руднигінен үйге дейін 500 метр болу керек. Біздің алдын ала мәліметтеріміз бойынша үйлердің бөлігі осы ара қашықтыққа
сай эмес. Мындай жагдай өзгөңөрлөрдө кайталанбасына ким кепил? Маселен, Караганды облусунда көмүр бассейнине карасты 26 шахта болгон, анын 18-и жабылды. Бирок бурунку орундары али күнгө дейин ашык күйүндө калып отур. Тереңдиги 40-50 метрге жететин кауптуу жерлер бар. Ондагы оңгомолор менен желдеткичтер залалсыздандырылмаган. Жер катпарларынан бөлүнгөн уулу газдар абага тарайды. Мамандардын айтуунча, пайдалы газ басылган жерди жабуудун бир нече адиси бар. Бирок ал экономикалык тургудан тийимсиз. Өкмөт инвесторлордон казылган жерди кайта жабууну талап этүү керек дейди сарапчылар. Ашык кеңістіктердин реестрин енгизүү деген кажет болуп турган сыякты. Өйткөнү, мисалы үчүн биздин Караганды болсун, Жезказган болсун, Өскемендеги шахталар болсун, баары ашык кеңістік пен сонун реестри өндөлүп, ар жер койнаушу же өз ашык беттерин сол реестрге толтуруп отурса, бул да бир жакшы информация болот. Жезказган шахталары да кезинде кеншилер үчүн салынган Сатпаев каласына тым жакын орналаскан. Бул аймакта 1982 жылы алгач ирет жер опурулуп, жумушчуларды таситын автобус үйүндөсүндө калган эди. Ардагер кенши Абулай Смулаков ал кездери шахтада каупсуздукка аса мән берилетин айтты. Биздин убакта өтө кауптуу жерлерди жана инертный материалдар менен жана сону бекитип, ана жерди пустотный жер жабаттыгын. Энди нарктын заманы болду. 90-жылдар ол курдумга кетти. Казыр ондай жок. Түбү ол жаңагы өзүбүз турган поселкенин баары ашык карьер болот, ашык адис менен сол урдалар алынатын болот. Кен өндүрүү көлөмү улгайган сайын калага жакын Жезказган кенти менен сол маңдагы ауылдардын асты терең оңгомага айналды. Кез келген уақытта опырылып кетуі мүмкін. Сондықтан 2012 жылы ондағы 3000-ға жуық тұрғынды қауіпсіз жерге көшіру басталды. Ол үшін Сатпаев қаласынан жаңадан ықшамаудан бой көтерді. Көппен бірге қоныс аударған жандардың бірі Маргарита Грин. Шахтада жару жұмыстары жүргізілген кезде оның дауысы анық естіліп жататын. 2010 жылдары ол аймақта тұрудың қауіпті екені ашық айтыла бастады. Содан кейін ақырындап көшуге тура келді. Бүгінде аталған елді мекенде бұзылған үйлердің орны ғана қалды. Айналасы қоршалып, қауіпті аймақ деген белгі қойылған. Жерасты қойнауын пайдаланушы компания болашақта бұл жерде ашық әдіспен кен өндіруді жоспарлап отыр. Ал Майғайын кентіндегі кен орнына жақын үйлерді көшірмеу жайы арнайы комиссияның шешімінен кейін белгілі болады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, хабар аймақтағы тілшілердің көмегімен. Ұлттық қауіпсіздік комитеті бір мезгілде еліміздің 8 өңірінде арнайы операция өткізді. Нәтижесінде ұйымдасқан қылмыстық топтардың 23 мүшесі ұсталды. Олардың басым бөлігі экстремистік пиғылдағы діни ағым өкілі болуы мүмкін. Себебі тінту барысында олардан қару-жарақтан бөлек діни әдебиеттер, ақша және есірткі заттары табылған. Күдіктілерге терроризмді насихаттау, адамдарды ұрлау, қорқыту, сондай-ақ есірткі заттары мен ату қаруын сатты деген айып тағылды. Тергеп-тексеру іс-шаралары әлі жалғасуда. Ақтөбе, Атырау, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Түркістан, Жетісу облыстары және Шымкент қаласында өткен операцияға күштік құрылымдардың 250 қызметкері жұмылдырылған. Алматы облысында қазына қаржысына қол салды деген күдікпен тағы бір басшы қамауға алынды. Терге орындары Іле ауданы білім бөлімінің бастығын қызмет бабын асыра пайдаланып, көлік жүргізушісін мектеп гимназияға кәсіби бағдаршы лауазымына қағаз жүзінде жұмысқа орналастырды деп айыпталып отыр. Жалған қызметкер бүгінге дейін мемлекеттен 5 миллион теңгеге жуық жалақы алып келген. Тергеу кезінде дәл осы тәсілмен жасаған өзге де алаяқтық әрекеттер анықталған. Аудандық білім бөлімінің бастығы санда бар, бірақ санатта жоқ адамдардың тізімі арқылы бюджеттен 680 миллион теңге жымқырды деген күдік бар. Бір айда елде 15 бала жол апатынан мерт болды. Олардың 12-сі көлікке көз жұмғандар. Көңілгін жетпейтін статистикасын ішкі істер министрлігі бөлісті. Осыған орай тәртіп сақшыларын қазақстандықтардан жол қозғалысы ережелерінің барлық талаптарын сақтауын сұрап отыр. Әрі балалардың жолдағы қауіпсіздігін арттыру мақсатында сіздің жолаушыңыз бала атты акцияны бастады. Период ухудшения погодных условий. Соңғы екі аптада ел аумағында 175 мың жол ережесін бұзу фактісі тіркелді. Осы орайда ауа райы нашарлауына байланысты жолда мұқият болған жөн деп айтқым келеді. Біз жол ережелерін сақтай отырып, жақындарымыз бен өзіміздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз ете аламыз.
Жезгазгандан жагастатар жаманат хабар жетти. Осындагы бир отбасы асырап алган балаларын кулдукка салган. Аталган кылмыш әлеуметтік кызметкерлер мен тәртип сакчылары жүргүзген рейд барысында аныкталды. 5 жылга жуык жакыным дегендерден жабыр көрген балалар қазір уақытша қолдау орталығына орналастырылды. Оларға арнайы мамандар психологиялық жәрдем көрсетіп жатыр. Қорғансыз жеткіншектерге қорлық көрсеткен азаматша қамауға алынды. Осы жағдайдан соң өңірде асырауға берілген барлық баланың жағдайын тексеру басталған. Жалпы облыста ата-ана қамқорлығынан айырылған 235 жетім бала бар. Соның 25-і бүгінде патронаттық тәрбиеге берілген. Еңбек мигранттарына енді бір айдан 12 айға дейінгі кез келген мерзімге жұмысқа тұруға мүмкіндік беріледі. Рұқсаты мерзімі біткенге дейін елден шықпай-ақ 3 айға дейін ұзартуға болады. Осы өзгерістер қамтылған заң жобасы мәжілісте мақұлданған. Енді сенатта қаралуы тиіс. Ал қазіргі қолданыстағы көші-қон талаптары қаншалықты сақталып отыр? Әріптесім Дана Лиева жалғастырады. Мигранттардың көбі құрылыста немесе көлік жөндеп жиһаз цехтарында жүр десеңіз қателесесіз. Себебі қазақтың той-томалағы да қазір шетел азаматтары үшін табыс көзіне айналған. Бәрі бірдей көші-қон туралы заңды сақтап жүр ме? Көші-қон талаптарын бұзғандардың басым көпшілігі Өзбекстан, Нигерия, Африка елдерінің азаматтары. Күні кеше 28 шетелдік ешбір құжатсыз жұмыс істеп келгендігі белгілі болды. Оларды тәртіп сақшылары мигрант жедел профилактикалық іс-шарасы барысында тексеруге алған. Көші-қон заңнамасын сақтамаған шетелдіктерге ішкі істер органдарының қызметкерлерімен әкімшілік хаттама толтырылады. 10 күннен асқан жағдайда әкімшілік сотқа жолданады. Онда соттың санкциясымен екі түрлі шешім бар. Айыппұл 25 айлық есеп көрсеткіші немесе Қазақстан Республикасының аумағынан 5 жылға дейін шығарып жіберу. Биыл жыл басынан бері көші-қон заңнамасын бұзған 4700-ден астам шетелдік азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 517-сі ел аумағынан шығарылған. Қалған 4222-сіне айыппұл салынды. 10 тәулікке дейін қамауға алынғандар да бар. Бұрын есе шетелдіктер 30 күн болып, еліміздің аумағына шығып, қайтып кіріп, өздерінің келу жаңартып жүретінеді. Қазіргі таңда ол 90 күннен асып кетсе қайтып елімізге кіре алмайды. Олар тағы да 90 күн күтіп, содан кейін ғана келу керек. Заңсыз мигранттарды жұмыспен қамтығандар да жауапкершілікке тартылады. Себебі шетелдіктің елге келгені жайлы жұмыс берушілер, не өзге де қабылдаушы тараптар өздері хабарлауы шарт. Қабылдаушы тарап шетелдік азаматтың Қазақстанға келгені немесе тұрақты мекенжайының ауысқаны туралы хабарлама беріп отыру керек. Бұл процедура бізде онлайн жүргізіледі. Арнайы ақпараттық сайттар бар. Ол vmb.gov.kz және e-qonaq.kz деген сайттарымыз бар. Егер қабылдаушы тарап шетелдік азаматты 3 күн ішінде тіркеп үлгермесе, 20 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл арқалауы мүмкін. Ал жағдай қайталанса, 1 жыл бойы виза рәсімдеуге тыйым салынады. Дана Лиева, Аманжол Байғазин, хабар. Өскеменде бөлшек салықтың мөлшерлемесі 4-2%-ке төмендеді. Жаңа мөлшерлеме жұмысшы саны 200-ден аспаған және жылдық түсімі 2 миллиард теңге шамасында болатын кәсіп иесіне салынады. Жалпы бизнес өкілдері бұл сұрақты жарты жыл бойы көтеріп келеді. Айтуларынша салық режимін жеңілдетудің себебі көп. Мысалы, қазір сметалық шығын, жалға алу ақысы, коммуналдық қызмет төлемдері өскен. Кәсіпкерлердің уәжі мен ұсынысын қала әкімдігі жанындағы жұмыс тобы қарап, мәслихат депутаттарының қолдауымен 2%-тік салық мөлшерлемесі бекітілді. Бұл тақырып бүгінгі талқы бағдарламасына да арқау болады. Салық жүйесін толық цифрландыру бағытында қандай жұмыстар атқарылады? Бизнеске әкімшілік қысым көрсетуді азайтуға бола ма? Және осы және басқа да сұрақтар жаңалықтардан кейін басталатын ток-шоуда қозғалады. Хабарды әріптесім Айбек Қосан жүргізеді. Хабардан алыстамаңыз. Қазақстандық қарулы күштердің бітімгершілік контингентін алғашқы легі 3 күннен кейін жолға шығады. Олар таяу шығыстағы Голан жоталарына аттанады. 240 адамның арасынан іріктеліп алынған 139 бітімгер 6 ай бойы арнайы дайындықтан өтті. Толығырақ тілші материалында. Алматы облысындағы бітімгер оқу-жаттығы орталығында іріктеп алынған 139 сарбаз миссияға тыңғылықты дайындалып жатыр. Олар шартты түрдегі базаны күзету, тосқауыл бекетіндегі қызметті қалай атқару керектігін пысықтады. Өткелден өтуге келген көліктен бастап, жаяу жүргіншіге дейін мұқият тексеріледі.
Golan jotalары қауіптаймақ болғандықтан қарулы топқа тойтарыс беруді де машықтанған жөн. Еске сала кетейік, 19 қаңтарда парламент президенттің Біріккен Ұлттар Ұйымы миссияларына қатысу үшін Қазақстанның бітімгершілік контингентін жіберу туралы ұсынысын қолдаған еді. Өткен жылдың желтоқсанында Біріккен Ұлттар Ұйымынан келген комиссия біздің жасақтың дайындығын жоғары бағалады. Енді біз өз бетінше бітімгерлік миссиясын атқару мандатына ие болдық. Қазақстан мен Біріккен Ұлттар Ұйымының арасында меморандумда жасалған біздің бітімгерлер алғаш рет қару-жарақ және арнайы техникамен барады. Бітімгерлеріміз Израиль мен Сирия арасындағы Голан жоталарының бір бөлігіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Аумақты жарылғыш заттардан тазарту үшін арнайы жаттығудан өткен взвод жұмыс істейді. Бір жылдық миссияның құрамына медициналық қызмет мамандары да енді. Олардың жетеуі нәзік жандылар. Бұл менің шетелдік бірінші тәжірибем емес. 2020 жылы Ливан мемлекеті Бейрут қаласында жарылыс салдарынан науқастарға осы Қазақстан атынан 30 медициналық қызметші барған болатынбыз. Сол кезде мен сол көмек көрсету құрамында тоже болдым. Бітімгерлердің алғашқы тобы 22 ақпан күні жолға шығады. Олар Сирияның Дамаск қаласы арқылы Голан жоталарына барады. Ал негізгі құрам 14 наурызда әскери сапарға аттанады. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, хабар Алматы облысынан.